оралда тәттіқұмар ер адам жанар жағармай бекетінің дүкенінде шоколад ұрлаған оқиға абай даңғылында орналасқан жанар жағармай бекетінде болған ер адам еш ойлан бастан дүкенге кіріп қолына шоколадтарды алып шығып кеткен полиция қызметкерлері жедел іздестіру шарасы барысында ізін суытпай тәттіқұмар ер азаматты ұстады ол мың жылы туған азамат екені бұрын қылмыстық жауапкершілікке тартылғаны анықталды ал жәңгірхан көшесіндегі азық түлік дүкендерінің бірінде екі ер адам ішімді ұрлаған бұл сәт камераға жазылып қалған екі ер адамның біреуі сөреде тұрған екі ішімдікті жанындағы адамның сөмкесіне салып жатқаны анық байқалады полиция қызметкерлері жедел іздестіру шараларын жүргізу барысында оқиғаға күдіктілерді анықтады қос факті бойынша қазақстан республикасы қылмыстық кодексінің 187 сексен бабы бірінші бөлігі бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде өңірде жол көлік апаты тіркелді батыс қазақстан облыстық полиция департаменті баспасөз қызметі мәлімдегеніндей бүгін шамамен сағат күндізгі бірлерде чапаев жалпақтал қасал жолының 13-ші шақырымында ваз 2107 жеті автокөлігінің жүргізушісі рөлге ие бола алмай Toyota Camry маркалы автокөлігімен соқтығысқан салдарынан 1995 жылы туған ваз 2107 жеті автокөлігінің жүргізушісі мен жолаушы оқиға орнында көз жұмды зардап шеккен үш адам ауруханаға жеткізілді сотқа дейінгі тергеу амалдары басталды